Ұйымдастырылған оқу қызметінде сөйлеуді дамыту. Тақырыбы менің досым. Қайырлы таң, ормандар мен қалалар, қайырлы таң, достасқан бар балалар, қайырлы таң, біздің бала бақшамыз, қайырлы таң, жора жолдас ұл мен қыз. Балалар, бүгін біз жанымызға, жүрегімізге жақын достарымыз туралы, татулық туралы әңгімелесеміз. Балалар, сендерге жалғыз ойнаған ұнайды ма? Неге? Ал кіммен біз ойнаймыз? Дос дегенді қалай түсінесіңдер? Дұрыс, бәріміз осылайша дос болып өмір сүреді екеміз, бір-бірімізді ренжітпейміз. Жарайсыңдар балалар, сендер ақылды, адал дос екенсіңдер. Ендеше адал дос жайлы ертегіні тамашалайық. Әлбек пен Азамат деген екі дос Сахарада сапар шегіп келе жатып, әлденеге келісе алмай ерегісіп қалады. Жәнібек ашуланып Азаматтың кеудесінен қатты итеріп жібереді. Жәнібектің соққысы жанына батса да Азамат үндемейді. Бірақ құм бетіне Азамат «Бүгін менің жан досым кеудемнен итерді» деп жазады. Содан соң сапарларын ары қарай жалғастырады. Көп замай алдарынан үлкен көл кездеседі. Екеуі суға түсіп, салқындап алуға бекінеді. Суға түскен солақ екен Азаматтың аяғына балдыр оратылып, тұншыға бастайды. Жәнібек жалма-жан көмекке ұмтылып, оны өлімнен құтқарып қалады. Бір ажалдан аман қалған Азамат өз-өзіне келгесін орнынан тұрып, тас қойып, мынандай сөздер жазады. Бүгін менің жан досым өмірімді. Балалар, сендерге ертегі ұнады ма? Жақсы. Балалар, енді мысыққа көмек керек екен. Досымызға көмектесіп, досымызға арналған әдемі орамал сыйға тартайық. Кәнеки балалар. Балалар, біздер жапсыру ұйымдастырған оқу қызметінде досыма әдемі орамал сыйлағым келеді. Өзімізге әдемі түсті арнап дайындап аламыз. Оған оюлардан дайындап киіп аламыз. Қайшымен жұмыс жасаған кезде балалар, абайлаңдар. Желіммен жұмыс істеген кезде ауыздарыңа салмай, дайындап қойған қағазымызды әдемілеп жапсырамыз ортасына. Шеттеріне де әдемі оюларды дайындап жапсырып, өзіміздің досымызға әдемі орамалдарымызды сыйлаймыз. Балалар, үйде отырған кезде сендер де ата-аналарыңа өздерінің өнерлеріңмен көрсетіп, ойланып, пішіндерді кесіп, жұмыс жасап, осындай әдемі орамалдар жасауларыңа болады.